егде жасқа келгенде жұмыссыз қалған азаматтарға қайта еңбекке араласу қиынға соғады. Бұл әлемдегі өзекті мәселенің бірі. Сондықтан Біріккен Ұлттар Ұйымы мұндай азаматтарды қолдаудың нақты шаралары болуы керек деп есептейді. Өйткені 2050 жылға қарай әлем бойынша жасы 65-тен асқан адамдар саны 1,6 миллиардқа жетеді екен. Ал жұмыс берушілер әдеттегідей жас мөлшеріне байланысты талап қойса, орта жастан асқан азаматтар не істейді? Әлем елдерінде қарт адамдар санының арта беруі табиғи заңдылық. Дегенмен 2021 жылы туған бала 1950 жылы туған адамға қарағанда орта есеппен 25 жыл артық өмір сүреді екен. Дамыған елдер егде жастағы азаматтарының 3-тен 2-сін жұмыспен қамтып, қажетті жағдай жасайды. Ал дамушы мемлекеттерде жер ортасына келген азаматтар өзін керексіз сезінуі мүмкін. Тіпті жақындарының көмегінен мұқтаж болады. Аға буын атанғанда жұмысқа орналасу да оңай емес. Сондықтан Біріккен Ұлттар Ұйымының экономикалық және әлеуметтік мәселелер департаменті қарт азаматтардың құқығын қорғау және оларды қолдаудың нақты шараларын қабылдау керек деп есептейді. If countries Егер әр мемлекет азаматтардың өміріндегі теңсіздікті азайту үшін әрекет етпесе, болашақта егде жастағы адамдар экономикалық теңсіздіктен көп зардап шегуі ықтимал. Әрине, ақшыда егде жастағы азаматтар жұмыс тез табады. Тіпті жұмыс беруші адамның жасы мен отбасылық жағдайын сұрамайды. Бірақ мұнда да еңбек нарығында күрмеуі көп мәселе бар. Мысалы, жұмысқа кірерде бәсекеге түспеу туралы келісім ұсынылады. Ол бойынша жұмыстан шығып қалған соң тура сол саладағы бәсекелес компанияға тұра алмайсыз, немесе кәсіп ашуға кедергі келеді. Соңғы жылдары мұндай келісімде тіпті сэндвич жасайтын, еден жуатын, қауіпсіздік қызметкерлеріне дейін ұсынатын болған. Мұндай келісімге тап болған азаматтар кейін басқа жұмыс іздегенде түрлі кедергіге ұшырайды. Өзге жұмыс берушілерде оларды қарастыруға шектеліп қалады. Салдарынан олардың мүмкіндіктері азайып, жақсы айлыққа өсуіне кедергі болады. Монополияға қарсы заңды қадағалайтын тәуелсіз агенттік федералды сауда комиссиясы еңбек шартындағы осы бәсекелестік жөніндегі келісімді алып тастауды көздеп отыр. Өйткені соның кесірінен қарапайым жұмысшылар айлығын көтеруді талап ете алмайды. Кез келген уақытта басқа жерге ауысуын шектейді. Нұрбек Бекен, Вашингтоннан.